Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі сіздермен бірге. Бүгін біз теңге неге құнсызданып жатыр, оның шарықтау шегі қайда деген сауалға жауап іздеп көрмекпіз. Бүгін біздің студиямызда Бауыржан Мұханов, нарық сарапшысы. Қош келдіңіз, Бауыржан. Соңғы рет 490-нан асты, иә, теңгенің долларға шаққандағы бағамы. Сіз мұның себебін неден көресіз? Негізі мынау психологиялық меже 500 теңге деп қазір бәріміз қорқып отырмыз. Сіз оны бір жыл бұрын айттыңыз. Yeah. Бір жыл бұрын сіз айттыңыз, бұл түбі 500-ге барады дедіңіз. Сол кезде сіздің айтқым келеді бірден, сіздің болжамыңыз дұрыс болып шықты, арада бір жыл өтті, 500-ге келді. Негізі иә, ол болжам жасау бір неблагодарный жұмыс деп айтады, бірақ енді мен сізге шын айтайын, мен бір жыл бұрын сіз yeah. болжам жасаған кезде мен сенген жоқпын. Өзім экономист болсам да, осы салада жүрсем де, мен сенген жоқпын. 500-ге жету мүмкін емес деп ойладым мен. Ең бір максималды шамасы 470-тің айналасы болады шығар деп ойладым. Бірақ сіздің болжамыңыз дұрыс болып шықты. Қазір 500-ге бар жатыр. Себебі? Себебі енді қазір бізде көбіне осыдан бір жыл бұрын ба айтқан, біз рубльден бір жола тәуелсіздік алдық, валюталық тәуелсіздік. Енді Ресейде не болса ол болсын, біздің ол теңгеге әсер етпейді деп. Бірақ көріп жатырық, мынау жеке қаржы компанияларының сарапшылары айтып отыр, бұлай да өзіміз нарықтан бақылап отырмыз. Рубльге бәрібір негізінен тәуелдіміз, жағдай сондай көрсетіп тұр. Рубльдің құнсыздануын артынша бізде де жағдай болады. Бізде енді жаңағы одан бөлек мұнай бар, өзіміздің ішкі жаңа кезеңдер бар. Оның барлығы ойнайды әрине, бір ғана себеп жоқ, бірақ дегенмен біз бәрібір рубльге байланысты екенбіз. Енді бір қызығы бұл жерде біздің сыртқы сауда серіктесіміз бәленбай жылдан бері Ресей болып келді, осы 23 жылға дейін. 23 жылдан бастап мынау бірінші орынға Қытай шықты. Сыртқы сауда қатынасымыздың 40%-на жуық Ресей болып келген, қазір ол төмендеді. Енді қазір оның орнын Қытай басты. Қытай негізгі біздің сауда серіктесіміз, ресми түрде айтуға болады. Енді бұл жерде юаньның да рөлі ойнай бастайды. Бұл алдағы уақытта енді 1-2 жылда келетін нәрсе. Бірақ әзірге бәрібір рубльдің ықпалы басым болып тұр. Дегенмен болашақта енді біздің теңге жаңағы рубль жаңағы юаньға қарай жаңағы икемделе бастайды. Икемделеді. Бұл жерде бірақ иә, икемделе бастайды. Бір көңіл көншітетін бір нәрсе бар. Юань ондай тұрақты. Ол жерде компартия дегенмен нарықтық жұмыс істемейді, ол жаңа юаньды бақылап отырады. Сондықтан қатты бір секіру болады деп ойламаймын. Дегенмен Қытайдың өзінің саясатында әлсіз юань оларға пайдалы, өйткені олар негізгі экспортер әлемде. Сондықтан олар юань күшейіп бара жатса, шегеріп ұстап отыруы мүмкін. Ол да бізге жақсы жаңалық емес. Дегенмен бір ғана фактор емес, бірнеше факторға байланған бұл дұрыс. Одан бөлек өзіміздің ішкі факторлар бар. Енді жаңағы 500-ге жақындаған себебі негізінен сол бәрібір біздің сыртқы факторлар. Сыртқы факторлар негізгі, иә. Yeah. Өйткені бізде көбіне ішкі фактор өзгермейді. Бізде жұмыспен қамтылған халық плюс-минус сондай, мұнайдың экспорты плюс-минус сондай, баға өзгереді әрине, дегенмен көлем. Одан кейін төленетін салықта шамалас, сондықтан ішкі жағдай салыстырмалы түрде тұрақты болады, тұрақты болмағанның өзінде болжамды болады, ал сыртқы факторлар көбіне көрініз бе біздің бақылауымыздан тыс нәрселер. Енді қараңызшы, біз осы уақытқа дейін, негізі 2 жыл бұрын ғой деймін, иә, біз теңгенің долларға шаққандағы бағамын ұстап отырмай нарыққа жібердік дедік қой, иә. Сіздіңше осы шешім тиімді болды ма, болған жоқ па қазір? Өйткені біз ұстап отырған кезде бәрібір 360-тан асқан жоқ. Дұрыс қой, 360-тан. Қалай жіберді, қазір міне 500-ге келді. Енді алдағы уақытта ары қарай өсе ма, басқа межеге жете ма, олында нарық шешет деп отырмыз қазір, иә, мысалы. Сіздіңше бұл біз үшін тиімді шешім болды ма? Негізі мынау қолмен ұстап отыру, ол ауырған кезде анау обезболивающий береді ғой. Иә, иә. Сол секілді нәрсе, ол ауруды емдемейді, бірақ сол сәттік жаңағы нені ауыртпалықты әлсіретеді. Иә. Yeah. Бірақ ол мәселені шешпейді. Күні бүгін болмаса ертең бәрібір ол жіберілетін нәрсе. Ол нарықтық жағдайдан біз ешқашан қашып құтыла алмаймыз. Егер ұстап отырамыз десек, жаңағы компартия Қытай секілді күшті болу керек. Біз мынау
Біздің ондай күшіміз жоқ дейсіз ғой. Біздің бюджет жетпейді оған. Жетпейді, бізде ондай ақша жоқ, оның бәрін өмір бойы ұстап отыруға бізде ақша да жоқ. Одан кейін қазір мынандай бір халықтың арасында айтып жатыр жаңағы. Ұлттық банк бәрібір жаңағы жібергенмен бәрібір араласып отыр ғой. Бірде 3, бірде 4 триллион теңге деген. Бұл жерде бір нақтылайтын нәрсе бар. Бүгінге дейін кезіндегі жаңа ұстап отқан кезде Ұлттық банк мүдделі болып теңгені құтқарып отырса, қазір керісінше Ұлттық банк қарсы отыр. Бұл бөлініп жатқан қаражат үкімет бөліп жатыр. Енді сіздердің студияда әрқашан айтып жүріп, бізде Ұлттық банк пен үкімет екеуінің мүддесі бір-біріне өте қарама-қайшы. Қиыспайды екеуінің мүдделері. Неге? Неге? Өйткені үкіметтің міндеті халықта ақша болуы. Қарапайым жалпақ тілмен айтқан кезде халықта ақша болсын. Бәрібір ол қазір болсын, ол сатып ала ма, сатып алмай ма, маңызды емес. Адамдарда ақша болу керек, адамдар риза болу керек. Ұлттық банктің міндеті тауардың қымбаттамауы. Енді үкімет барып халыққа ақша таратады әртүрлі программалармен. Өзіңіз білесіз, әлеуметтік көмек дейді, жаңағы бизнесті қолдау деп 2-3 миллион теңге таратады. Басқа дейді, программалар әртүрлі, соның бәрін нарыққа бітіп жіберіп отыр ұлттық қордың ақшасын. Отбасы банк арқылы қанша программалар бар? Таратып отыр, кәдімгі жарайды, әлеуметтік барлығы сынайды, жаңағы социализм десек, ой сонда сенде жаңағы мүгедектер мен ата әжелерді зейнетақысыз жәрдемақы қалдырғың келе ма дейді. Ол емес, ол болу керек, ол қатысы жоқ. Біздің айтатын социализм ол жаңа тепсе темір үзетін жігіттер мен қыздар барып үкіметтен маған жеңілдік үй бер, кредит бер 4%-ға, 10%-ға, ипотека бер деген секілді. Осындай программалар өте көп. Сол программалардың атын жамылып, үкімет халыққа, бизнеске ақша таратып отыр. Бұның барлығы қарапайым нәрсе, ақша массасы, девальвация. Адамның бәрінде ақша болса, тауар онсыз да біз өндірмейміз. Қымбаттайды. Ал мына жақта Ұлттық банк соны ұстағысы келіп отыр. Енді бүгінге дейін жаңа сіз айтып отқан 360 теңгенің айналасында Ұлттық банк курсы ұстап отқан кезде, ол Ұлттық банк мүдделі болып ұстаған еді. Өйткені тапсырма жаңа Акишев Даниярдың кезінде сөйтіп ұстады. Енді ол кезде Ұлттық банк пен үкіметтің мүддесі бір болды ғой демек, иә? Өйткені ол екеуіне бір тапсырма берілген болу керек. Қазір енді білмеймін. Ол кездегі саясат басқаша болды ғой демек, иә? Қазір мемлекеттік органдардың арасында да бір бәсеке бар секілді. Жарайды, енді оны біз біле қоймаймыз, бірақ қазір енді үкімет ол үкіметтің міндеті нау валюта саясатын жүргізу емес, үкіметтің міндеті дәл қазір есеп беру президентке, парламентке есеп беру. Біз жаңағы жалақыны көтердік, 85 мың теңгеге дейін көтердік, минимал жалақыны болмаса бизнеске қолдау көрсеттік, жеңілдетілген программа бердік. Беруіне беріп жатыр, бірақ ол бәрібір мына жақта қымбатшылық болып, сатып алу қабілеті бәрібір оның өзгерген жоқ. Сондықтан бұл жерде Ұлттық банк пен үкіметтің арасында осындай бір жаңағы қаржылық тырнақшаның ішінде соғыс бар. Бұл жерде бәрібір қазір үкімет жеңіп келе жатыр, ол және елге жақсы болып жатқан жоқ. Сіздіңше жақсы болып жатқан жоқ? Өйткені тауардың бағасы қымбаттап жатыр, дұрыс па? Үкімет ешқашан өзінің резервінен барып халыққа ақша тарату дұрыс емес. Үкімет ақшасы тасып бара жатса, мысалы біздің жағдайда тасып баратқан секілді таратқанына қарағанда, тасып бара жатса барып инфрақұрылым жол салсын, жайлы мектептер деген қазір біртіндеп уже жабылып жатыр дейді. Жабылып жатыр? Иә, сондай бір инсайт бар, ол белгілі бола жатыр. Неге жабылып жатыр? Салынып жатыр ғой жайлы мектептер бойынша. Салынып жатқан қазір бір жабылып дегенде жаңа тоқтап программа. Тоқтап жатыр. Енді салынған мектептер жұмыс істейді. Біртіндеп ақырын кішкене азайтыңдар деген секілді. Себебін бәріміз білеміз, иә бауыржан. Себебі қазір бюджеттің қаржысы жетпей жатыр, иә? Енді ол бюджеттің қаржысын жетпей жатқан себебі ол, өйткені мына жақта адамдарға ақша таратумен әлек болып жүр үкімет. Оны таратпай тоқтатыңыз, одан да жаңа мектеп салыңыз, жол салыңыз, су тартыңыз, көп қой жұмыс. Шоқылақты дұрыстаңыз деген секілді көшедегі. Оның орнына барып, енді біздің халықтың да талабынан бар шығар, бізде адамдар біздің үйдің қасындағы жолды жөнде, трубаны жөнде, тұрбаны жөнде деп айтпайды. Маған дәл қазір 200 мың теңге ақша бер деп айтады, мысалы. Сол талапқа қарай енді еститін үкімет, естімейтін нәрсені естіп, солай жұмыс істеп жатыр. Сондықтан бұл енді мемлекеттік саясат үлкен, бұл экономикалық, бұл біздің мемлекеттік саясат сондай ақша таратумен. Оның және жұмыс оңай ғой, ақша тарату өте оңай жұмыс. Ол жерге ешқандай есеп қиса, бір сараптамалық, бір талдау жасау керек емес. Таратты, ары қарай қалай жұмсаңдар, өздері жұмсаңдар. Оның бәрін барып шетелдің импорттық тауарын аламыз. Ол не экономика. Демек сіз еліміздегі мына тауар бағасының қымбаттауын тікелей осы үкіметтің ақша таратуынан деп есептейсіз? Бірінші және жалғыз себебі деп айтар едім.
Бұл доллар бағамының жағы, тенгенің долларға шаққандағы бағамның өсуіне байланысты емес. Бұл керісінше біреу-біреуіне, мысалы қараңыз, екеу тікелей бір-біріне әсер етеді. Енді кей жағдайда девальвацияның салдарынан қымбатшылық болады. Кей жағдайда керісінше қымбатшылықтың салдарынан девальвация болады. Енді бізде үкіметтің ақша таратуы, ол қымбатшылық қалып келді, оны айттық. Енді бүкіл нәрсе қымбат болған кезде біздің сатып алатын тауарымыздың бәрі шетелдігі, бізде шетелдің тауарына сұраныс көп. Мен мысалы барып отандық бір дүкеннен барып зат алсам, ол заттың иесі сол затты доллармен алып келді ғой шетелден. Мен көбірек сіз басқа кісілер барып барлығымыз сол затты ала бастасақ, ол тағы да сондай тауар әкеледі. Ал ол тауар әкелу үшін ол доллар керек оған. Ол барады да жаңағы касседен биржадан барып доллар сатып алады. Бұның бәрі біз долларға сұраныс жасап отырмыз. Біз тауарды алған сайын долларға сұраныс жасаймыз. Демек, біздің тауарға сұранысымыз үкіметтің жаңа ақша таратуынан болып жатыр. Енді Бауыржан, сізбен біз түсініп отырық қой, біз мысалы көрші отырған Қытайға да, көрші отырған Ресейге де 20 миллион халқымызбен біз бәрібір ірі тауар өндіруші болып, оларға төзіп бере алмаймыз, бәсеке бола алмаймыз. Ол айдан анық нәрсе, да? Сіз қандай да бір выход дейді ғой, бір шығатын жол көріп тұрсыз ба? Меніңше бұл осылай қымбаттай береді. Менің пікірім мысалы. 500 деген бұл биржағы деп есептеймін, да, мен негізі. Өйткені біз расында бір өндіруші ел емеспіз. Өндіретін өніміміздің бәрі шикізат ретінде шетелге кетіватыр. Ол бізге 2-3 есе биржағы, тіпті 2-3 есе болып, керісінше өзімізге тауар болып қайтып келіватыр, қымбаттап. Ол болашақта да солай қымбаттай береді. Енді, сіз шығатын бір жол көріп тұрсыз ба? Шығатыннан бұрын, мысалы, жаңа психологиялық меже 500 теңге одан аспайтын сияқты көрінеді. Ол ешкім бізге кепілдік берген жоқ. Кепілдік берген жоқ, 500-ден аспайды деп. Бір кездері 400 теңге де сондай психологиялық меже. 380-390-ға барып, ол 400 деген кезде бір қарасақ 470 болды. Оның алдында 200 теңге де 185-ке көтерілген кезде, ол да бір психологиялық меже деген. Тек 360-қа көтерілген кезде, мына бірден скачок болғанда халықтың арасында бір толқу болды. Одан кейін қазір бұл бір қалыпты жағдай сияқты қарайды да. Ол кез келген психологиялық меже, кез келген жаңағы вау деп бір таңғалатын нәрсе, бір шамалы уақытта қалыпты, сіз айтқандай қалыпты нәрсе болады. Енді бұдан шығатын жалғыз жол, ешқандай интервенция көмектеспейді. Ұлттық банк тарапынан жүргізілетін интервенция, яғни күшпен ұстау, бұл ақша шашу. Нарықта ешқашан әкімшілік тетіктер жұмыс істемейді. Ол жаңағыдай бір аурудың сезуді басуы мүмкін, бірақ ауруды емдемейді. Енді шығатын жол бұл жерде экономикалық либерализация. Біз нарықтық экономикаға жұмыс істейміз деп айтамыз ба, бір жыл соны қабылдайық. Жаңағы полумеры дейді, жартылай шаралар ешқашан қабылданбайды. Біз мына жақта нарықтық жолмен бизнесті дамытайық, валютаны біз әкімшілік жолмен ұстайық, жаңағы экспортқа үкіметтің ақшасынан беріп субсидия жасайық, басқа олай болмайды. Нарықтық жол, ол әрқашан бүкіл жерде нарықтық жол болу керек. Нарық деген ол экономикадағы демократия. Біз саясатта демократия деген сөзді білеміз. Экономикадағы демократия ол нарықтық жүйе. Енді отандық кәсіпкерлікті қолдайық деп ақша тарату ол да болмайды. Өйткені ол жерде бүкіл кәсіпкер алмайды ғой. Әділетсіздік болады. Ол әрқашан үкімет араласқан жердің бәрінде әділетсіздік қаупі көп. Өйткені мемлекетте презумпция виновности деген болады, ол әрқашан үкімет жасаған нәрсеге күмәнмен қарау дұрыс нәрсе. Біз өндіруші ел бола алмаймыз ба? Меніңше біз әр салаға жүреміз да, бәрін бүкіл саланы дамытуға. Біз неге тек қана бір саланы ғана алып соған басымдық беріп, барлық жаңа қаржыны өзіңіз айтып атқан, таратып атқан қаржыны сол салаға құйып, бізде басымдық бар ғой, мысалы біз үлкен аграрлық мемлекет бола аламыз, мәселен, иә. Біз көршілерімізге қарасақ, Қытай да озып барады, Ресей де озып барады. Біз олармен бәсеке бола алмаймыз, біз тек қана өзіміздің преимуществоларымызды ғана дамыту арқылы. Мысалы, біз неге үлкен аграрлық мемлекет болмаймыз? Біз Илон Масктар жоқ қой бізде, біз бәрібір технологиямен озамаймыз ғой. Менің ойымша олай бір саланы бір фаворит қылып деп ұсынбас едім. Либерализация деген ол бәрін қоя беру, жібере салу. Ойларыңа келген істеңіздер. Сурет саласыз ба, сурет саласыз. Хаос болмай ма, хаос? Хаос деген заң болмаған кезде болады. Қоя беріп, бірақ ең бастысы біреудің құқығын біреу таптамаса, әркім өзінше жаңағы хипстер да шықсын, басқа да шықсын, не жаңа әнші, биші, Илон Масктар да шықсын, фермерлерде. Сондай еркіндік болған кезде ғана бизнес дамиды. Бар ғой бізде еркіндік. Бізде сіз мысалы қазір немен айналысам десеңіз де, мемлекет сізге қой деп отқан жоқ. Жоқ, бізде бастау оңай кәсіпті, бірақ соны әрі қарай жүргізу қиын. Неге? Бізде мынау анау үкіметтің
соңғы жылдары шынымен біз қосылмай кеттік, бірақ бұрын болған бізде андай мания жаңағы рейтингпен ауыратын. Doing бизнесте 25-ші орынға көтерілді, есіңізде шығар. Yeah, yeah. Кейбір жаңа индикаторлар бойынша, жаңа Мусиннің уақытында бір цифровизация бойынша 10-дыққа кіріп кеттік деген секілді, сонда бір мания болды. Ол рас бірақ. Сонда шынымен болды. Бізде кәсіп ашу оңай, цифровизация жақсы қой. Енді оны әрі қарай кәсіпті жүргізу сол қиын бізде. Одан кейін әрі қарай кәсіптің сыртқа шығуы, бәсекелестік, бізде жаңа сауалнама жүргізеді ғой, статистика бюросы бар, басқа қаржы нелері, ұйымдары. Соларда әр қашан тұрақты енді өзгеріп тұрады, бірақ дегенмен әр қашан айтылатын бизнестің дамымауының себебі білікті кадр жоқтығы, логистика және мемлекеттің араласуы. Өте. Бизнестің негізгі үш проблемасы осы. Жақсы. Ең бірінші ретке, ең бірінші орынға мен тіпті мемлекеттің араласуы деп дегенді қояр едім. Соңғы сауал, уақытымыз аяқталып жатыр. Сіздіңше, енді бір жыл бұрын жасаған болжамыңыз, бір жылдан кейін жүзеге асып отыр ғой қазір. 500 дедіңіз, 500 болды. Болады. Болды ғой енді, болмаған несі қатты. Болды деген. Сіздіңше, алдағы бір жылда қандай өзгеріс болуы мүмкін? Теңгенің долларға шаққандағы бағамы? Бұл жерде фактор көп. Бірінші мұнай бағасы. Мұнай бағасына қазір бұрыннан қиын, қазір тіпті қиын болып кетті. Таяу шығыс бар, басқа бар, сайлау келе жатыр ақшыта. Дегенмен баяғыдай 100 доллардың заманы кеткен шығар жақын аралықта. Одан кейін екінші фактор жаңа рубльдің әсері, Қытайдың әсері қосылып отыр деп отыр. Дегенмен сіздің болжамыңыз? Қазақстанның ішкі факторлары тұрақты қалады. 510, 520, 600, 700, қанша? Менің ойымша енді бір жыл деп айтпай қояйын, 1.90 дейінші осы наурызға дейін керісінше доллар арзандауы мүмкін. 480-ге дейін. Қанша? 480. 480, жақсы. Осы мен бағдарламамызды тамамдайық. Бағдарламаның соңында болса да бір жақсы бір жаңалықты айтыңыз, 480 деген 500-мен отырған азаматтарға бұл да болса. Бұл әрине ешқандай рекомендация, ешқандай... Иә, иә, бұл болжам, бұл болжам, бұл прогноз. Бұл жерде жауапкершілік әркімнің өзінде. Жақсы. Оны міндетті түрде айтыңыз. Көп рахмет студиямызға келіп, осындай жүк-жігіммен анализ жасап, талқылап бергеніңіз үшін алғыс айтамын өзіңізге. Бұл да болса жақсылық, бірақ мен өзім соған үміттенемін. 480 болса, бұл да болса жақсылық. Қазір міне доллар алам деп отқан азаматтар үшін ең болмаса, бір рекомендация болады да. Сондықтан көп рахмет өзіңізге, Бауыржан. Ардақты ағайын, өздеріңізбен ертең жүздескенше қоштасамыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Келесі жүздескенше.